Hello and welcome to our English lesson. Today is our lesson called Musical Instruments. Lesson 1. Сәлем, балалар, ағылшын сабағына қош келдіңдер. Бүгінгі біздің сабақтың тақырыбы Musical Instruments. Музыкалық аспаптар деп аталады. Бірінші сабақ. Today you will learn new musical instruments and you will be able to say where they come from. Бүгінгі сабақта біз музыкалық аспаптарды ағылшын тілінде айтылуын үйренеміз және де олардың қай жақтан келгенін білетін боламыз. First, look at this picture. Here you can see different musical instruments. Ең алдымен мына жерде берілген суретке қарайық. Бұл жерде біз бірнеше музыкалық аспаптарды көріп тұрмыз. Мына аспаптардың ішінде саған таныс, бұрыннан бері білетін музыкалық аспаптар бар ма? Let's to answer the questions. Which musical instruments do you know? Мына суретте берілген аспаптардың ішінде қайсын сен білесің? You can say домбыра, piano. Yes, біз домбыраны білеміз, пианиноны білеміз, мысалы айтуға болады. Next question. Which musical instruments can you play? Мына жерде берілген музыкалық аспаптардың қайсын сен ойнай аласың дейді. Okay, well done. Now let's to learn. First musical instrument is, look at this picture. Суретке қарайық, ең бірінші музыкалық аспабымыз. Бұл бізде қандай аспап екен білу үшін, оның ең алдымен ойнайған кезде дауысын естіп көрек. Please listen careful. Мұқият тыңдаймыз. Of course, this is a guitar. Әрине, балалар, бұл бізде гитара. Ағылшын тілінде guitar деп айтылады. Say with me, менімен бірге қайтала. This is a guitar. This is a guitar. You can read this one. Сарымен жазылған оқуын бірге оқып, жаттап алсаң болады. Next. And look at this. These are strings. Мына суретте жаңағы біз гитараның шектерін көріп тұрмыз. Let's to count. 1, 2, 3, 4, 5. It has 5 strings. Әр гитараның 5 шегі болады екен. Ағылшын тілінде шек бізде strings деп айтылады. Мыналар гитараның шектері. Ағылшын тілінде these are strings деп айтылады. Say with me. These are strings. These are strings. Well done. Next musical instrument. What is it? Let's to listen. So, I think you know this musical instrument. This is a dombra, of course. Біз барлығымыз мына музыкалық аспапты білеміз деп ойлаймын. Өйткені ол бізде ұлттық аспабымыз екен. Ол домбыра. Домбыра бізде ұлттық аспап болғандықтан, балалар, оның ағылшын тілінде жазылуы өзгермейді. Тек ағылшынша әріптермен домбыра деп жазылады. This is a домбыра. Say with me. This is a домбыра. Very good. Next. Look at this picture. What is it? Listen. Of course, this is a piano. Әрине, балалар, бұл бізде пианино. Ағылшын тілінде piano деп айтылады. Say with me. This is a piano. This is a piano. Well done. Next. And look at this. Мына жерде берілген суретке қарайық. Бұл бізде пианиноның жаңа суретке қарасақ, міне берілген екен. Ол бізде клавиатура деп айтылады. Ағылшын тілінде keyboard деп айтылады екен. Яғни әр пианиноның өзінің клавиатурасы болады. Соларды басу арқылы бізде дыбыстар шығады екен. Мынау клавиатура деп ағылшын тілінде this is a keyboard деп айтамыз.
Keyboard бізде клавиатура деп аударылады. Say with me. This is a keyboard. This is a keyboard. Very good. Next. And look at this musical instrument. What is it? Listen. So, do you know? This is a flute. Мынау бізде балалар. Флейта екен. Ағылшын тілінде flute деп айтылады. Say with me. This is a flute. This is a flute. Very good. Next. And what is it? Look at this picture. Let's listen. Of course, this is a violin. Әрине, балалар, бұл бізде скрипка. Ағылшын тілінде violin деп айтылады. Violin, скрипка. This is a violin. Мынау скрипка. Say with me. This is a violin. This is a violin. Fantastic. Next. And you can see this one. Енді балалар, бұл бізде скрипканың көмекшісі, таяқшасы екен. Ағылшын тілде қалай айтылады екен? Ол бізде bow деп айтылады. Яғни скрипкада біз дыбысты осы таяқшаның көмегімен шығарады екенбіз. This is a bow. Мынау скрипка таяқшасы. Say with me. This is a bow. This is a bow. Well done. Next, musical instrument. Do you know what is it? Let's listen. It's a kind of drum, but this is a djembe. Бұл бізде балалар барабанның бір түрі болып танылады. Ол джембе деп айтылады екен. Ағылшын тілінде джембе деп оқылады. This is a djembe. Say with me. This is a djembe. This is a djembe. Мынау джембе. Next. And look at this one. I think you know what musical instrument is it. Listen. Yes. These are drums. Әрине, бұл бізде барабандар екен. Суретте біз барабандарды көріп тұрмыз, олардың дауысы қалай шығаратын білеміз. Олар бізде. Мына екі таяқшаның арқасы да шығады екен. Бұл екі таяқшаны ағылшын тілінде қалай айтады? Есімізге сақтап алайық. These are drum sticks. Мыналар барабан таяқшалары. Sticks деген, яғни бұны таяқшалар деген мағынаны білдіріп тұр. Say with me. These are drum sticks. These are drum sticks. Fantastic. Next, the last musical instrument. Соңғы музыкалық аспап ол бізде мына суретте қарайды. Музыканы естіп көрек. So, what do you think? This is maracas. Мына суретте берілген бізде ол maracas деп айтылатын музыкалық аспап екен. These are maracas. Say with me. These are maracas. Мыналар маракастар. Яғни екі аспап бізде маракас деп аталады екен. So, let's to learn which musical instrument come from. Енді балалар, осы музыкалық аспаптардың қай жақтан келгенін көрейік. Бірінші, бізде ол домбыра. Where does it come from? Look at this flag. Of course, it comes from Kazakhstan. Бірінші суретте бізде ол біздің ұлттық аспабымыз. Ол бізде Қазақстанда шығарылған екен. Қазақстанның ұлттық аспабы болып танылады. Next. And look at this piano and this flag.
Where does it come from? What do you think? It comes from Italy. Пианино балар бізде Италияда жасалған екен. Италияның жасалған болып табылады. Яғни ол бізде Италияның шыққан музыкалық аспап болып саналады. Next. Where does it come from? Look at this picture and think. Суретке қарап ойланып көрек. Қай жақтан келді деп ойлайсында. Of course, it comes from Africa. Бұл бізде музыкалық аспап Африкада ойлап табылған екен. Next. Where do they come from? Look at this flag. They come from Mexico. Мына бізде музыкалық аспаптар Мексикада ойлап табылған. Сол жақтың ұлттық аспабы болып саналады. Very good. Now let's to see your tasks. Task 1. Listen and match. Look at these musical instruments and these audios. You should to listen, then choose. Бұл жерде бірінші тапсырмада балалар, сендерге аудио берілген, аудионы тыңдай отырып, мына үш суретте сәйкестендіру қажетсіңдер. Task 2. Look at the pictures, read and choose. Look at these three pictures, then choose. Бірінші мына берілген үш суреттерге мұқият қараймыз. Қандай музыкалық аспап екен ойлаймыз, және де астында берілген үш жауаптың біреуін таңдаймыз. Look at this picture. Is it guitar or violin or drums? Choose one. Task 3. Unscramble the words using the given letters correctly. Look at these two musical instruments, then do this task. Бұл жерде берілген екі суретке қарай отырып, астында берілген әріптерді дұрыс орнына қоя отырып, сендер музыкалық аспаптың атын шығару бересіндер. Task 4. Look at the pictures and write the missing letters. Бұл жерде де оңай балалар. Суретке қарай отырып, мына музыкалық аспаптың атында қай әріп түсіп қалды. Мына жерге кәдімгідей жазып шығамыз. Қандай әріп жетіспейді? Ойланып жазамыз. Task 5. Read and choose the correct musical instrument. You should to read this text, the short text, then choose one of these pictures. Бұл жерде балалар соңғы тапсырмада сендерге қысқаша мәтін берілген. Бұл жерде бұл мәтінде бір музыкалық аспапты сипаттап тұр. Сендер астында берілген үш суретке қарай отырып, қай музыкалық аспап екенін табуларың қажет. Дұрысын табамыз және таңдаймыз. Сонымен біздің тапсырмамыз аяқталады. Goodbye and good luck!